Ник Вудман американдық кәсіпкер және GoPro компаниясының негізін қалаушы және бас директоры. Қалай хобби өмірлік жұмысқа айналады және сәттілік пен өркендеу әкеледі. GoPro камерасын серфер ойлап тапты және ол оны миллиардер етті. Әрбір адам көп ақша табуды армандайды, және осы мақсатқа жету үшін олар ақылды ұзақ мерзімді жоспарларды жасайды. Оларды жүзеге асырудың логикалық нәтижесі міндетті түрде орасан байыту және толықтай молшылықта бақытты, бұлтсыз өмір болады. Шындығында бәрі мүлде басқаша болып шығады. Ең ұтымды және озық идеялар өз хоббиімен әуестенген адамдардың санасына келеді. Бір күні Ник Вудманның басына да осындай қуанышты ой келді. Қазір ол әйгілі миллиардер, бірақ бір кездері ол серфингке құмар ерекше жас жігіт болды. Калифорниялық экстремалды спорт әуесқойы Николас Вудман 1975 жылы батыс жағалаудағы шағын қалада дүниеге келген. Бала кезінен оның өмірінің мәні әр түрлі формадағы спорт болды: бейсбол, футбол, жеңіл атлетика. Бір күні ол серфинг фотолары бар журналға тап болды. Бұл сәт бетбұрыс болды. Ник бұл спорттың сұлулығы мен толығымен баурап алды. Арнайы тақтада мұхит толқындарын бағындыру оның өміріндегі ең маңызды және сүйікті хоббиіне айналды. Мектепті бітіргеннен кейін оқуын қай жерде жалғастыру керектігін таңдау уақыты келді. Ал университетті таңдау оқытылатын пәндердің беделімен, сапасымен, немесе академиялық сипатымен емес, мұхит жағалауына жақын орналасуымен және атпен жүруге тамаша орындардың болуымен анықталды. Никтің көзқарасы бойынша Сан-Хоседе орналасқан әйгілі Калифорния университеті осы талаптардың барлығына жауап берді. Оқуды бітіргеннен кейін Ник Вудман өз ісін бастауға шешім қабылдады және 1990 жылдардың соңында фандом дүниеге келді. Кез келген адам өзінің сүйікті ойынын онлайн ойнауға уақытын өткізе алатын әйгілі ойын сайты. Негізінде мұндай бизнесті құру идеясы өте жақсы және шынымен прогрессивті болды, бірақ қатты нүктелі коммерциализациядан кейін Вудман компаниясы да құлдырады. Осындай қайғылы аяқталуына қарамастан, Никтің өзі өзінің алғашқы миын оның болашақ өміріне дұрыс әсер еткен тамаша сабақ деп санайды. Тізеде жасалған шедевр өзінің банкроттығынан кейін өмірін жағымды эмоциялармен әртараптандыру үшін Ник Австралия мен Индонезия аралдарының ең жақсы серфинг орындарына қызықты турға барады. Оның үстіне ол жаққа өзімен бірге барады. Ең жақсы дос және қалыңдық. Вудман бұл сапарды еркіндіктің бір түрі ретінде елестетеді. Содан кейін болашақ миллиардер өзінің сүйікті Калифорниясына оралып, байсалды, пайдалы жұмыс істеуді жоспарлады. Дәл осы жерде, Австралиядағы демалыста Ник кездейсоқ таңғаларлық қорытындыға келді. Ең қызықты және шын мәнінде жоғары сапалы фотосуреттер мен бейнелерді ең жақсы операторлары бар арнайы командалардың тиісті қызметтеріне ақы төлеуден бас тартпаған кәсіби спортшылар ғана түсіреді. Қарапайым серфингшілер ең жақсы емес бір рет қолданылатын камералармен айналысуға мәжбүр болды. Олар суға өте төзімді болғанымен, серфинг кезінде тікелей қолдануға мүлдем ыңғайсыз болды және көбінесе мұндай арнайы жабдық мұхит түбіндегі теңіз жануарларын қорқытып, жай ғана батып кетті. Қозғалыс кезінде түсіру үшін ыңғайлы және арзан камера жасау идеясы Николас Вудманды әйгілі миллиардер еткен табысты бизнестің дамуының бастапқы нүктесі болды. Ол серферлер мен басқа да экстремалды спорт әуесқойларының қажеттіліктерін қанағаттандыратын камера жасау керегенін түсінді. Ал мұндай құрылғы спортшының білегіне бекітілетіндей ықшам болса, жақсы болар еді. Ол өз идеясы туралы айтқан кезде: достар, олар Вудманның белдік шығаратын бизнес ашқысы келетінін шешіп жай ғана күлді. Бірақ Калифорнияға оралғаннан кейін Ник өз жоспарларынан бас тартпады. Керісінше, оларды қызғанышпен жүзеге асыра бастады. Ол бұрғы ұстады, тігін машинасын тапты, компьютермен қаруланып, Вудманға 4 жылға жуық уақыт кеткен шедеврді мүсіндей бастады. Бұл ұзақ процестің нәтижесі Ник экстремалды спорттағы әріптестеріне сәтті сата бастаған арнайы белдігі бар корпус болды. Содан кейін Вудман жеткілікті ықшам болатын қолайлы камераны табуға кірісті. Бұл қарапайым қытайлық фотоаппарат болып шықты. Оның бір данасын жаппай сатып алған кезде Ник $3 ғана тұрады.
Дәл сол кезде Вудман өзінің шедеврін толығымен жинап, оны $5000 бірге Қытайдағы өзі таңдаған өндірушіге жіберді. Ол өз ойының өмірге лайықты түрде жүзеге асатынына аз сенді, бірақ қытайлықтар оны жібермеді. Ал бірнеше айдан кейін Ник өз идеясының дайын нұсқасын қолында ұстады. Ник Вудманның туындысы GoPro ғажайып камерасы. Бұл атақты камера алғаш рет 2004 жылы Action Sports Retailer Show атты ірі кәсіби шоуда ұсынылды, және оны жасаушы бірден 100 ұқсас көшірме шығаруға алғашқы тапсырысын алды. Және бірінші сатылым жылы Вудман компаниясына $350,000 әкелді. Фумбукпен болған бұрынғы сәтсіздік Никті өз бизнесіне сырттан инвесторлардың қаражатын тартуға асықпауға үйретті. Сондықтан ол жаңа жобаға $35,000 салып, өзі инвестициялады. Анасы жаңа бизнесті дамытуға дәл осындай соманы салды, ал Никтің әкесі оған $200,000 берді. Бизнес сәтті дамыды, бірақ нақты серпіліс оны сәл кейінірек күтті. Никтің көптен бергі армандарының тағы бірі жарыс машинасының жүргізушісі болу ниеті. Дәл осы арманын ол GoPro мен бизнесі шынымен тұрақты болған кезде жүзеге асыра алды. Бұл оған Сонамадағы көп күткен жарыс мектебіне баруға мүмкіндік берді. Жарыстарын түсіру үшін ол арнайы камераны жалға алуды ұйғарды. Бірақ мұндай жалға алу үшін көрсеткен доғарып шықты. Содан кейін ол өз өнертабысын қолдануға шешім қабылдады және GoPro-ны көлікке орнатты. Дәл осы сәтте оның зерделі басына тағы бір тамаша ой келді. Ол өзінің фотоаппаратын адам денесіне ғана емес, кез келген қажетті бетке, соның ішінде жарыс көлігінің колоннына да бекітуге. Бұл тамаша идея оны жеке пайдалануға арналған Lotus Exige GoPro-да сынауды шешкен спорттық көлікті сатып алуға әкелді, және ол жасаған дизайн жаңалықтары ассортиментін кеңейтуге мүмкіндік берді. Әлеуетті пайдаланушылар сноубордшылардан, серферлерден, велосипедшілерге және әртүрлі жарысшыларға дейін. Бірақ GoPro жаңа нұсқасында әлеуетті сатып алушылар үшін ең маңызды және тартымды нәрсе бұл $200-ден $400 дейінгі шынымен қолайлы баға. Сонымен қатар заманауи модельдер әдеттегі фотосуреттен басқа 170 градусқа дейінгі бұрышпен және тіпті сапасымен өте лайықты бейне түсіруді орындайды. Қарапайым камераның осы тамаша қасиеттерінің барлығы оны түсірілімде, медицинада, төтенше жағдайларда және тіпті әскери мақсатта қолдануға мүмкіндік береді. Вудманның бизнесі соншалықты табысты дамып, оның болашағы соншалықты кең болды. Ол 2011 жылы венчурлық компаниялардан инвестиция тартуға шешім қабылдады. Оның жалпы сомасы $88 миллион. Хобби – нағыз табысты бизнестің негізі. Ник Вудман бұл мәлімдеменің ақиқатының жарқын мысалы. Осылайша GoPro камераларын сатудан түскен табысы 2004 жылдан бері жыл сайын 2 есе өсті. Оның үстіне бар болғаны 8 жылдан кейін Ник 2 миллионнан астам камераны тиімді сата алды. Нәтижесінде компанияның кірісі $521 миллион дейін өсті. Нарық сарапшыларының пікірінше, ұқсас өнімдер нарығында GoPro камераларының жалпы үлесі 50 жетеді. Әрине, GoProның ең маңызды жарнамасы интернет және әртүрлі әлеуметтік желілер арқылы жарнамалық мақсаттарда жүзеге асырылады. Парасатты кәсіпкер қомақты ақша салады, және GoPro қысқа хештегін барлық жерде дерлік табуға болады. 2012 жыл Никтің өміріндегі тағы бір маңызды оқиғамен ерекшеленді. Тайвандық атақты өндіруші Foxconn компания акцияларының 8,88 сатып алып, Вудман компаниясын $2,25 миллиард бағалады. Құрылтайшының өзі өз компаниясының 45 иеленеді. Егер бұл көрсеткішті нақты ақшаға аударсаңыз, онда бұл айтарлықтай сома $3 миллиард. Crazy миллиардер бұл лақап аты Ник Вудманға мықтап жабысып қалды. Өйткені ол соншалықты бос емес, және бай болғандықтан ол өзінің экстремалды хоббиін ұмытпады және серфер бейнесімен қоштаспады. Жұмыс кестесінде ол ай сайын арнайы қысқа серфинг сапарларына уақыт бөледі. Ник Вудманның өз айтқандай, оған қиын шешімдер қабылдауға көмектесетін нәрсе, ол үшін ең қайғылы нәрсе, ол батыл алға жылжу қажет болған сәтте өзінің шешімсіздігі мен қорқақтығын түсіну.
Кейін өкініп қалудан қатты қорқатыны осы, сондықтан ол күн сайын энергетикалық сусындарды ішіп, дұрыс шешім қабылдап, өз болашағына қызғанышпен қарайды.